Сәлематсыздар ма, балалар! Қазақ тілі сабағын бастаймыз. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы – нәтиже сабақ. Мен не үйрендім? Бүгінгі сабақта біз түрлі жағдаяттағы қоғамдық ортада қатысымдырық әрекеттерде өз сөзін жүйелі түрде жоспарлап, тілдік нормаларды сақтап сөйлеуге, жазуға үйренетін боламыз. Сонымен қатар өткен тақырыпты қайталаймыз. Ендеше өткен тақырыптарды еске түсірейік. Қане, балалар, есімізге түсірейік. Мәтін дегеніміз не? Мәтінде оқиға хабарланады, баяндалады, әңгімеленеді. Ал құбылыс сипатталады, суреттеледі. Дұрысақ. Балалар, мәтіннің түрлері нешеге бөлінетін еді? Есімізге түсірейік. Кәне ойланайық. Дұрысақ. Мәтіннің түрлері олар әңгімелеу мәтіні, сипаттау мәтіні, пайымдау мәтіні. Балалар, сөйлем дегеніміз не? Дұрысақ, жәрі айсыңдар. Сөйлем нешеге бөлінеді? Үшке бөлінеді. Дұрысақ, олар хабарлы сөйлем, сұраулы сөйлем, лепті сөйлем. Тамаша. Келесі дыбыс және әріп. Қазақ тілінде, балалар, дыбыс саны неше еді? Қане ойланайық. 37. Керемет. Әрине 37. Дыбыс бола алмайтындар? Қандай әріптер? Есімізге түсірейік. Дұрыс айтасындар. Я, ю, йо. Қосарлы дыбыстары және жіңішкелік айыру белгілері. Тамаша. Қазақ тілінде қанша әріп бар еді? Яғни, қазақ алфавитінде қанша әріп бар? 42. Жарайсыздар, керемет, дұрысақ. Балалар, дыбыстар нешеге бөлінетін еді? Қанесімізге түсірейік. Дұрысақ, яғни дауысты және дауыссыз болып екіге бөлінетін еді. Енді дауысты дыбыстар нешеге бөлінеді? Дұрысақ, жуан және жіңішке болып екіге бөлінеді. Келесі сұрақ, балалар. Дауыссыз дыбыстар ше? Дауыссыз дыбыстар нешеге бөлінетін еді? Жарайсыңдар, әрине, қатаң, ұяң, үнді болып, үшке бөлінеді. Тамаша. Балалар, сөз құрамы нешеге бөлінеді? Дұрысы, екіге бөлінеді. Түбір және қосымша. Түбір дегеніміз не? Ойланайық. Кәне? Тез ойланайық. Дұрыс айтасындар. Түбір дегеніміз сөздің одан әрі бөлінбейтін мағыналы бөлігі екен. Тамаша. Қосымша нешеге бөлінеді?
Дұрыс, ақ жұрнақ және жалғау болып екке бөлінеді. Жұрнақ дегеніміз не? Сөз мағынасын өзгертетін қосымшаны жұрнақ дейміз. Керемет. Жалғау дегеніміз не? Жалғау бұл сөз бен сөзді байланыстыратын қосымша. Тамаша. Келесі біздің өткен тақырыптарымыздың бірі сөз таптары болатын. Балалар, есімізге түсірейік. Зат есім ның сұрақтарын айта қоя есімізге түсірейік. Яғни, зат есім дегеніміз заттың атын білдіретін сөздерді зат есім дейміз. Дұрысы, оның сұрақтары кім, не? Келесі, етістік дегеніміз не? Заттың, қимылдың, іс-әрекетін білдіретін сөздерді етістік дейміз. Оның сұрақтары не істеді, не қылды, қайтты. Тамаша. Келесі, сын есім дегеніміз не балалар? Заттың, сынын, сапасын білдіретін сөздерді сын есім дейміз. Сұрақтарын айта қойыңыздар. Қандай, қай. Жарайсыңдар балалар, керемет. Келесі сұрағымыз. Сан есім дегеніміз не? Сан есім деген заттың санын білдіретін сөздерді сан есім дейміз. Жарайсыңдар. Сұрақтарын айта қояйықшы кәне. Қанша, неше, тамаша. Ендеше тапсырмаларға назар аударайық. Сенквейн әдісі бойынша бес жолды өлең құрастырыңыз. Олай болса, іске сәт. Келесі тапсырмада адасқан әріптер ойын арқылы берілген сандарды ритмін қойып оқып, және жауабындағы сөзге дыбыстық талдау жасау. Келесі мәтінмен жұмыс. Туған өлке. Сонау оңтүстіктен ұшып шыққан қара торғай ағаш басына орнатылған үйшігіне биыл да шаршап шалдығып әрең жетті. Оның бұл үйшікті меншіктеніп, балапандарын ұшырап астағанына да 5 жыл өтті. Күн суыта оңтүстікке ұшып кетіп, әр көктем сайын қайтып оралу қашанға бетіне айналған. Жылы жақтан туған өлкеге жету үшін асқар таулар мен шалқар көлдерді, аңызақ аптап шөлдерді ұшып өту қиынның қиыны. Көңілін қуаныш кернеп отырған оның қасына қарға ұшып келіп сәлемдесті де, азып, тозып, қайта оралғанша, мәңгі жаз өзгесінде неге қалып қоймайсың? Соған таңғаламын, тіпті жаным ашиды, деді қамқорсы. Туған жерге деген сағыныш жүрегімді кернегенде, қанатыма қуат, жанарыма шуақ толып кетеді, отан, оттан дастық деген емес пе? Деп, дүр сілкінген қара торғай шаттанып сайрай жөнелді. Мәтін не туралы? Тақырыпты анықта. Төмендегі қай пікір ақиқат, қай пікір жалған ойын арқылы белгілейміз. Ендеше балалар, уақыт кетті. Іске сәт. Шығармашылық тапсырма. Заттың, сапаның,
қимылдың атауы не? Сөздің одан әрі бөлінбейтін мағыналы бөлігі дегеніміз не? Мағыналық жағынан өзара байланысты сөйлемдер тобын қалай аталады? Тиісті белгілерінен толықтыр. Келесі тапсырма. Диалогтарды оқыңдар. Неліктен күлгеніңді айт. Аян, сен әліпбиді жатқа білесің бе? Иә. Адан кейін қандай әріп тұрады? Барлығы. Әже, зообаққа барайықшы. Қаянды көргім келеді күнім. Динозаврды. Олай болса, балалар, динозавр туралы қосымша мәлімет іздеп көріңіздер. Балалар, үйге тапсырма. Өз есіміңнің құпиясын жаз. Ал енді балалар, табыс сатысы арқылы қане өзімізді бағалап жіберейік. Егер өткенді толық жақсы меңгердім дегендеріңіз, өзіңізді бірінші сатыға қойыңыз. Ал өткен тақырыптарды жақсы меңгердім, бірақ сәл қателіктерім болды дегендеріңіз, өзіңізді екінші сатыға қойыңыз. Ал өткен материалды әлі де қайталауым керек дегендеріңіз, өзіңізді үшінші сатыға қойыңыз. Жақсы балалар, сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.